қадірменді көрермендер, кибер спортшылар жайында түсініп, біздің сюжетімізден кейін және одан да бұрын сіздердің саналарыңызда қалыптасты деген үміттейміз. Жалпы кибер спортшылар жайында біз тектен-текке тілге тиек етіп отырған жоқпыз. Оның себебі бүгін біздің таңғы студиямызда атыраулық, яғни өңірлік мақтаныштарымыз кибер спортшылар келіп отыр. Қош келдіңіздер. Қош келдік. Таңғы көңіл-күйлеріңіз жақсы ма? Алдеріңіз, енді өздеріңіз технология тілін жетік меңгерген кибер спортшыларсыздар. Бірақ дегенменде біздің қоған кибер спорт дегенде бірден түсініп кетпейді. Ең алдымен сол себепті де кибер спорт деген не? Соған анықтама беріп кетеге? Кибер спорт деген ол спорттың бір түрі, яғни айтқанда виртуалды спорт. Біздің Қазақстан өңірінде, Қазақстан Республикасында 2018-ден бері заң жүзінде ресми түрде ол енді. Иә, түсінікті. Әйткенменде оған дейін ол спорт түріне жатпаған. Қазақстанда жатпаған. Жалпы виртуалды деп отырсыз. Яғни толығымен технологияға байланысты спорт түрі. Оның бағыттары бар ма? Әлде барлығы бірдей ме? Жоқ, оның киберспорт ол бөлек болып саналады. Бөлінеді, бана технологияға, мысалы бана программаларға ол қатысы ондай жоқ. Соны кішкене түсіндіріп кетіңізші, маған көрермендеріңізге. Яғни айтқанда ол киберспорт бұл ойындарды шығарады. Әрбір командалар, әрбір разработчиктер мысалы ойынның шығарады өз ойынын. Сол ойын сосын киберспортқа енеді. Яғни айтқанда оның көрермендері болса, жанкүйерлері болса, ол өте андай популярный дейді ғой, сол сияқты ойын болатын болса, ол киберспортқа енеді. Түсінікті. Жалпы өздеріңіз киберспортта неше жыл болды жүргендеріңізге? Маған енді 4 жыл болды, қасымдағы балдарға. Айта отырыңыздар. Маған 1,5 жыл болды. 1,5 жыл, 4 жылдай болып қалды, иә? Ол аз мезгіл емес. Осы Қазақстан ішінде өзге өңірлердің спортшыларымен байланыс ұстап отырасыздар ма? Иә, әрине, біздер Ресейдің басқа да мемлекет мысалға спортшыларымен бір командада ойнадым өзім дейтін. Біздер басқа шетелге де барып келіп ойнаған кездер болды. Яғни бір-бірлеріңізбен байланыс ұстайсыздар. Тығыз байланыстамыз. Енді қандай жарыстарға қатыстыңыздар жалпы киберспорт бойынша? Енді балдар енді команда шыққан. Мен өзім дейтін. Командаларыңыздың осы тұста атын атап өтсеңіз. Рух еспорт деп аталады біздің команда. Оның мағынасы қандай? Рух енді қазақтың сөзі ғой, рух дейтін бағанағыдай дух деген сияқты. Иә, ерекше өздеріңізге күш беретін, сыйлайтын, рухтандыратын, иә. Еспорт ол әрбір киберспорт командаларында көбінесе еспорт қонылады. Яғни айтқанда е это электроник, мысалы, ағылшын сөзбен спорт. Е дейтін электроника, спорт. Иә, киберспорт бана спорт ретінде деген сияқты. Түсінікті, тамаша. Ал жалпы құрамдарыңызда неше спортшы? Қазіргі таңда бір 5 ойыншымыз бар, және мен команданың тренері. Жалпы командаларыңыздың аты қандай? Атын атап өтсеңіздер. Команданың аты бізде Рух Еспорт, яғни айтқанда рух ол қазақтың сөзі, қазақи. Еспорт ол е электроник ағылшын тілінде спорт, бана айтқандай спорт. Рух деп тамаша қойылыпты, яғни сіздерге ерекше рухтандыратын, намыс беретін, жігерлендіретін, иә? Командада жалпы неше адамсыздар? Жалпы 5 адамбыз, 5 ойыншы және мен жаттықтырушы тренер ретінде. Жаттықтырушы тренерсіз. Сіздің негізгі қызметіңіз қандай, міндетіңіз? Негізгі қызметім ол осы ойыншылармен тығыз байланысты жұмыс жасау, мысалға бана керек заттар алып қалады, наушник банағыдай құлаққап, банағыдай напащик деген нәрсе бар, мысалы игроктар ойнайды ғой, саусаққа киеді, саусақтымен андай телефонның экраны жақсы зырғанау үшін. Иә, яғни қол терлемеу үшін. Қол терлемес үшін, бірақ та ол қолбақты кейінде бәрібір де экран басылады, иә? Иә. Сондай бір құрылғыларды қамтамасыз ететін ол тренер. Тренер айтады, сосын маған айтады, мен дейтін оны бағанағыдай басшылармен сөйлесіп беремін. Ал сіздердің енді топтарыңыз, бағыттарыңыз қандай? Қандай ойындар ойнайсыздар? Осы бағанағы PUBG Mobile деген ойын, ол ойын командалық әскери шутер болып саналады. Военный, яғни әскери бағытта. Әскери бағытта, иә. Былайша қазақтың қарапайым тілімен айтқанда атыс шабыс дейсіз ғой. Атыс шабыс қой, иә. Ал енді мына жарыстарды қайдан табасыздар? Кім сіздерге хабарлайды? Осындай жарыс өтейін деп жатыр деп. Бізде менеджерларымыз болады. Яғни бана айттым ғой, мен 5 ойыншы, 1 тренер және де бізде менеджер команда деген болады. Менеджер команда ол бізге дейтін турнирлар тауып береді, арнайы ол онлайн турнир болсын, басқа турнир болсын. Соған дейтін регистрация жасайды, яғни тіркейді бізді. Тіркейді. Бізге расписание дайындайды.
қандай жаңа жақында болатын қандай жарыстарыңыз бар? Енді ең андай үлкені дейтін ол Қазақстан Республикасының кубогы. Тамаша, ол жақын арада болады, иә? Бұйырса, иә, осы күзде болады. Дайындықтарыңыз қалай? Дайындық енді жақсы, бізді дейтін. Мысалы, сіздерде дайындық кезеңі болады ма, спорт түрінде график болады ма? Сіздердің күндеріңіз қалай өтеді? Маған қызықты мысалы. Сіздер күні бойы мобильдік технологияға байланып отырасыздар ма? Әлде қалай болады? Белгілі бір сағаттарыңыз бар ма, жиналып жаттығатын? Мен айтып өтіп кетейін. Иә, айтыңыз. Мысалы, кешегі күнге қарайтын болсақ, біз примерно после обеда ұйқыдан тұрамыз. После обеда ұйқыдан тұрып, тамақтанып аламыз да, және де турнир сағат 5-те басталатын болса, сағат 4-те ойынға кіріп, бәріміз жаттықтанып аламыз. Сосын 5-тен 8-ге дейін бір турнир олады, 8-ден 11-ге дейін бір турнир олады, 11-ден түнгі 2-ге дейін турнир олады. Сосын түнгі 2 деп босаймыз да, түнгі 2-де демаламыз, видео қараймыз, тамақ жейміз деген сияқты, сосын таңда ұйықтаймыз. Сосын қайтадан обедте тұрып қайтадан солай. Иә, түсінікті. Яғни сіздерде кішкене режим басқаша, иә, қарапайым адамдардан. Жалпы жанарларыңыз, мына адамның қос жанар дейтін компьютерге көп қарағанда кішкене әсер беріп ауырады ғой. Жанарларыңызға, көздеріңізге зиян емес пе? Телефонның экраны, көгілдір экран. Әрине бұл зиян, бірақ біздер... Қалай алдын аласыздар ауруды? Жаттықтыру, арнайы жаттықтыру, сосын банағыда айтқандай, өте полезный прием пища дейді ғой, осы айтқанда. Иә, тұрақты режимдеріңіз бар, иә? То есть бізде дейтін, яғни айтқанда, спортшылар сияқты бізде тағам, әдейі тағамдар болады. Белгілі бір ретпен жүретін, иә? Түсінікті. Ал енді өздеріңіздер қателеспесем оқушы студентсіздер. Оқушы, студент оқушы. Университет қара шаңырағында, сіз мектеп қара шаңырағында. Оқуларыңызға сіздердің жеке шығармашылықтарыңыз ешқалай кедергі келтірмейді ме? Жоқ. Бізде оқуымыз таңертең басталып, әбетте бітеді ғой. Қалай тайм менеджмент ыңғайластырасыздар? Мен КБТ университетінде оқимын, ол жерде мен расписаниені өзім құрайын. Қалай өзіме ыңғай болады, сол уақытқа сабағымды қоямын да, сабаққа барып келемін, сосын кешке уже уақытым бос болады. Жақсы. Сабақ жай түсінікті, ал енді сіздердің ата-аналарыңыз бұл ойынды ойнап осындай киберспорт, өзгеше спорт түрі ғой, ешқандай қарсылық туындамады ма? Кикілжін деген секілді, әлде қолдайды ма керісінше ұлдарының бастауын? Біз осы бір апта бұрын Ақтау қаласында болдық. Ал менің ата-анам осы Атыраудыкі. Біз командамен Атырауға келгенде мен мамам бәрімізді күтіп алды, қонақжайлық көрсетіп. Тамаша. Ата-анам ондай қарсы емес. Яғни түсінеді, түсіністікпен қарайды, қолдайды деген сөз. Тамаша, бәрекелді. Ал енді болашақта сіз Қазақстан турнирі өтеді отырсыз, алдағы жақын арада. Одан өткен командаларды қандай сыйлық күтеді, қандай сый күтеді? Яғни, ол дейтін қаражат түрінде, пока әлінге үшін. Қазақстаннан, мысалы, жеңіп шықтыңыз дейді. Жеңіп шықсақ, бірінші орынға біздер қазір қанша болатын білмедік. Бірақ алдыңғы жарыста да, Қазақстан Республикасының кубогында, жүлде қоры, егер қателеспесем, 3.500.000 болды. Қомақты қаржы бөлініп отыр. Ал енді одан кейін Қазақстанды жеңіп шыққаннан кейін әлемдік деңгейде сайысасыздар ма? Әлемдік деңгейінде оған бөлек атбор болады, бөлек сайыста. Турцияға уже... Европа елдерінде мен білмеймін, қандай жарыс? Турцияға болайын деп айтар, әлем чемпионаты бұйырса. Азия елдерінің ішінде болады ма? Азияда осы болу керек еді, осы жылы, бірақ бағанағы Қытайда коронавирус тағы да шықты ғой мысалы, соның кесірінен оны 2023-ке дейін шегеріп тастады сол Азияданы. Бұл кибірс, бұл ойын, біздің ойнап жүргеніміз, бұл Азиядаға тіркелген ойын болып саналады. Яғни айтқанда әрбір мемлекет өзінің бір сборнасын шығарады, өзінің мемлекетті қорғайтын, мемлекетті туын көтеретін бір команда болады. Түсінікті. Киберспорт сіздердің әңгімелеріңізге қарай отырып, мен мынадай қорытындыға келіп отырып, өте ыңғайлы, иә, онлайн жұмыс істеген, онлайн ойнаған, сайысқан. Сіздер айтып отырсыздар, режимдеріңізді айтып өттіңіз, иә. Мысалы, сіздер бір кеңсенің ішінде отырып ойнайсыздар ма, жиналып бас қосып, зи тоғыстырып деген сияқты, немесе әркім өзінің үйінде отырып өзінің қызметін атқарып ойнай бере ала ма команданың атынан? Қалай болады? Негізінде әр қалада бізде әртүрлі условия болады. Мысалға қазір 4 немесе 5 комната үй аламыз, және де каждый өзінің комнатасы болады, каждый өзінің личный пространствосының комфорты. Кедергі келтірмейді. Кедергі келтірмейді.
тамаша түсінікті. Көп-көп рахмет, алтындай уақыттарыңызды бөліп, келгендеріңіз үшін. Осы тұста менің көзіме ерекше түсіп отырған мына сіздердің бірдей униформаларыңыз. Қалай тіктірдіңіздер? Дизайнын кім шығарды? Бұл дизайнда біздің өзіміздің дизайнеріміз бар, кеп дейтін ойыншы, бұрын командада болды. Сол дизайн, мен оған айттым, дизайн форма керек деп. Және мынам байқап тұрған сияқты, ою өрнек, ол қаза, мен өзім сол осы киберспортқа келгелі, сондайды жақсы көрем. Сол ой өрнекті біз енгізді. Этностильді қосқымыз. Этностильмен сіздер біріктіргенсіздер, я? Yeah. Бұл да рухани жаңғыруға жатады ғой. Енді байқап отырмын, заманауи хэштегпен жаңа топтарыңыздың аттар жазылған. Иә, заманауи топта рух нейшн деген, яғни біздің жанкүйерге арналған рухтың нациясы деген сияқты. Бәрекелді. Алтындай уақыттарыңызды бөліп, осындай қарбалас графиктеріңізге қарамастан әдемі сұхбат жүргізгендеріңіз үшін көп-көп рахмет айтамыз. Қазақстанның көк туын биік көтеріп желбірете беріңіздер. Табыстарыңыз көп болсын. Алға жылжу тілейміз. Әмін, рахмет. Сізге де рахмет шақырғаныңызға.